Илге оралсақ, жасанды интеллектті сауатты пайдалануды оқушыларға үйрету керек. Астаналық мұғалім жаңа технологияларды дұрыс пайдалану арқылы көп жұмысты оңтайландыруға болады дейді. Сондықтан бұл дағдыны кез келген азамат меңгергені абзал деген пікірде. Бұл құралды қай салада қолдануға болады? Тілшіміз айтсын. Бұл жасанды интеллект жасап шығарған туынды. Одан бөлек түрлі қосымшалар адамның түрін, дауысын өзгерте алады. Салдарынан ғаламтор беттерінде жалған фото мен бейнелер қаптап кетті. Ал қазақстандықтар чатботтарды қандай пайдалы бағыттарда қолданып жүр? Зерттеп көрейік. Журналист Марғұл Нақаның жасанды интеллектке қызығушылығы былтыр басталған, сондықтан жан-жақты зерттеп көреді. Тиімділігіне көз жеткізгеннен бері белсенді қолданып жүр. Мен міндетті түрде сұрадым. Жалпы менде Digital First Content бойынша кейс бар, бірақ мен ол кейстерді жинақтай алмай отырым. Менде көп практикалық жұмыс бар деп едім. Мен осының үстіне жұмыс атқарым деп, мен одан сұрау салдым. Ол маған кәдімгі бір сағатқа, екі сағатқа арналған схемасын дайындап берді. Тақырыптармен, мазмұнымен қалай істеу керек екен. Химия пәнінің мұғалімі Динара Сағадатова да жасанды интеллект тақырыбын зерттеп жүр. Өзі сабақ беретін мектепте оқушылар үй тапсырмасын ChatGPT арқылы орындап жүргенін көрген ол жаңа технологиямен танысу керегін түсінеді. Өйткені заманауи құралдар адам өмірін жеңілдетіп қана қоймай, жаңа дағдыларды қажет етеді. Сондықтан балаларға чатботтарды қалай дұрыс пайдалану керек екенін үйрету керек деп санайды. Жасанды интеллектке қалай запрос жасауға болатынды үйрету керекпіз. Дұрыс. Өйткені ол жерде табуға болады, неше түрлі контент құрастырып береді, бірақ ол контент сапасы дұрыс болмауы мүмкін. Егер мен жаңағыдай бір 2-3 жасанды интеллект тест жасаған кезде олардың жауаптары басқаша болады. Сұрақтарын басқаша құрастырсам, жауаптарым одан да басқаша, детальдар қосылады. Жасанды интеллект қазір маркетинг, дизайн, IT сияқты көптеген салаларда қолданылады. Түрлі тапсырма орындай алады. 100-ден астам қосымша бар. Ал мамандар бұл құралдардың пайдасы мен зиянын зерттеп келеді. Тіпті жеке деректерді сақтау мақсатында чатботтарға тыйым салған жағдайлар да болған. Дегенмен жаңа технология өмірдің бір бөлшегін айналып келеді. Серік Селеубайұлы, Балғын Тұзақбай, Айдос Ерболұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.